Сәлем, достар. Бүгінгі 15 тамыз күнгі жұлдыз жорамалға қош келдіңіздер. Бұл күн өзгерістер мен шешім қабылдауға тамаша сәт. Жұлдыздар бізге жаңа жоспарлар құруға, армандарымызды жүзеге асыруға және күтпеген мүмкіндіктерді пайдалануға шақырып тұр. Әр жұлдыз белгісі үшін бүгін ерекше ескертулер мен кеңестер бар, сондықтан өзіңіздікін мұқият тыңдаңыз, ал жақындарыңыздың белгісін білсеңіз, оларға да айтыңыз. Дайын болсаңыз, бастайық. Тоқта. Бүгін сен үшін жаңа мүмкіндіктер күні. Таңертеңнен бастап энергияң жоғары, кез келген істі бастауға дайынсың. Ішкі түйсігің ерекше мықты, сондықтан өз шешімдеріне сен. Жұмыста да, жеке өмірде де сенің батылдығың өзгелерге шабыт береді. Бүгін маңызды кездесу немесе жаңа таныстық болуы ықтимал, ол болашағыңды өзгертетіндей рөл ойнайды. Қаржылық тұрғыдан күтпеген табыс не пайдалы ұсыныс келеді. Махаббатта жалғыз тоқтылар бірден жүрегін жаулап алатын адаммен танысуы мүмкін. Отбасылы тоқтылар үшін серіктесімен бір-біріне жылы сөздер айту, ескі реніштерді ұмытуға жақсы күн. Торпақ. Бүгін сенің төзімділігің мен сабырлылығыңның жемісін көресің. Бұған дейін бастаған жұмыстарыңнан нақты нәтиже аласың. Ақша жағынан кішігірім, бірақ қуанышты жаңалық болуы мүмкін, қарызың қайтарылуы немесе сыйлық алуың ықтимал. Қарым-қатынаста сенімділік пен тұрақтылық басты рөлде болады. Серіктесіңе қолдау көрсету арқылы байланысыңды нығайтасың. Жалғыз торпақтар үшін ортақ қызығушылық арқылы жаңа таныстық туындауы ықтимал. Кешкі уақытты өзіңе арнап ойларыңды ретке келтірген дұрыс. Егіздер. Бүгін сенің шығармашылығың мен тез ойлау қабілетіңнің күні. Бірден бірнеше бағытта әрекет етіп, нәтижелі жұмыс істей аласың. Достарыңнан немесе әріптестеріңнен күтпеген қолдау келеді. Қаржы жағынан аса ірі өзгеріс болмаса да, пайдалы ақпарат немесе ұсыныс аласың. Махаббатта жалғыз егіздер үшін романтикалық танысу ықтимал, ол сені жаңа эмоциялармен толтырады. Отбасылы егіздер үшін үйде шағын келіспеушіліктер болуы мүмкін, бірақ оларды жылы сөзбен жеңіл шешуге болады. Шаян. Бүгін ішкі сезімің сені алдамайды. Интуицияң арқылы дұрыс шешім қабылдайсың. Жұмыста да, үйде де сенің қамқорлығыңды бағалайтындар көбейеді. Бүгін отбасымен уақыт өткізу, туыстармен жылы әңгіме құру пайдалы болады. Қаржылық тұрғыдан күтпеген шығын болуы мүмкін, бірақ ол саған маңызды әрі пайдалы нәрсеге жұмсалады. Махаббатта жалғыз шаяндар сезімін бірден оятатын адаммен танысуы мүмкін. Ал жұптары барлар үшін бүгін бірге өткізген уақыт ерекше әсерлі өтеді. Арыстан. Бүгін сенің жарқырайтын күнің. Кез келген ортада сенің сөзің өтімді, беделің артады. Жұмыста ұсыныстарыңды қолдайды, жаңа мүмкіндіктер ашылады. Қаржы жағынан да жақсы жаңалық күтіп тұр, бұл сыйақы, қосымша табыс немесе күтпеген сыйлық болуы мүмкін. Махаббатта жалғыз арыстандарға назар аударатындар көп болады, ал өз таңдауыңды жасауда жүрегіңді тыңда. Отбасылы арыстандар үшін серіктесімен бірге жоспар құруға қолайлы күн. Бикеш. Бүгінгі күн сені тәртіп пен ұқыптылығың үшін марапаттайды. Басталған істерің алға жылжиды, тіпті қиын болып көрінген жұмыстар да оңай шешіледі. Денсаулығыңа көңіл бөлу, пайдалы әдеттерді бастау үшін керемет уақыт. Қаржы жағынан да тұрақтылық сезіледі, шығындарың жоспарлы болады. Махаббатта жалғыз бикештерге жақын дос арқылы танысу мүмкіндігі туады. Отбасылы бикештер үшін бірге уақыт өткізу және үйдегі жайлықты арттыру сәтті болады. Таразы. Бүгін сенің өміріңде тепе-теңдік орнайды. Кез келген даулы мәселені бейбіт жолмен шешесің. Жұмыста сенің әділдігің мен шыдамдылығыңды бағалайды. Қаржылық тұрғыдан күтпеген мүмкіндік келуі мүмкін, бірақ оны бірден қабылдамай, жақсылап ойла. Махаббатта жалғыз таразылардың өміріне ерекше, сымбатты адам кіруі ықтимал. Ал отбасылы таразылар үшін бүгін қарым-қатынасты нығайтып, ескі сезімдерді жаңартуға қолайлы күн. Сары шаян. Бүгін сен үшін күш-қуат пен табандылық күні. Мақсаттарына жету үшін ештеңеден қаймықпайсың. Жұмыста да, жеке өмірде де шешімді әрі нақты әрекеттерің сені алға жетелейді. Қаржы жағынан жақсы жаңалық күтіп тұр, бұл қосымша табыс, пайдалы келісім немесе инвестиция болуы мүмкін. Махаббатта жалғыз саршаяндарға ерекше тартымды адам жолығады.
Ал отбасылы саршаяндар үшін бүгін бір-біріне қолдау көрсету арқылы жақындай түсетін күн. Мерген. Бүгінгі күн сен үшін еркіндік пен жаңа тәжірибе уақыты. Саяхаттау, жаңа адамдармен танысу немесе жаңа нәрсені үйрену үшін қолайлы сәт. Қаржы жағынан да кішігірім, бірақ қуанышты жаңалық келеді. Махаббатта жалғыз мергендер үшін бүгін романтикалық танысуға мүмкіндік бар, ал отбасылы мергендер бірге қызықты іс-шараға баруы мүмкін. Тәуешкі. Бүгін сенің еңбегің бағаланады. Басқалар сенің табандылығыңды байқап, саған сенім арта бастайды. Қаржылық тұрғыдан жақсы жаңалық болуы ықтимал, бұл жалақының өсуі немесе қосымша табыс көзі. Махаббатта жалғыз тәуешкілерге жұмыс арқылы танысу мүмкіндігі туады. Отбасылы тәуешкілер үшін бүгін үйде жылы, тыныш атмосфера орнайды. Су құйғыш. Бүгін шығармашылық пен ерекше идеялардың күні. Стандарттан тыс ойлауың сені өзгелерден ерекшелейді. Жұмыста күтпеген шешімдерің жақсы бағаланады. Қаржылық тұрғыдан жаңа жобаға қатысу немесе қосымша табыс табу мүмкіндігі туады. Махаббатта жалғыз су құйғыштар ерекше адаммен танысады, ал отбасылы су құйғыштар үшін бірге жаңа идеяларды талқылау пайдалы болады. Балықтар. Бүгін сенің нәзіктігің мен мейірімділігің ерекше көрінеді. Басқалар сенен кеңес сұрап, саған сенеді. Қаржылық тұрғыдан тұрақтылық бар, бірақ артық шығынға барма. Махаббатта жалғыз балықтар үшін бүгін танысқан адам жүрегінде ұзақ уақыт қалады. Отбасылы балықтар үшін бірге армандап, болашаққа жоспар құруға жақсы күн. Міне, достар, 15 тамыздың жұлдыз жорамалы осындай болды. Әр сәтті пайдаланып жақсылыққа сеніңіз. Ал егер бүгінгі болжамнан өзіңізге пайдалы кеңес тапсаңыз, арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздердің қолдауларыңыз біз үшін ең үлкен шабыт.